Өзгеде ақпараттар, Қарағандағы Қазақстан шахтасында жұмысшы қайтыс болды. Көмір шахтасының жылу қазандығында еңбек еткен маман отын жіберетін бункерге түсіп кеткен. Оқыс оқиғаның мен-жайын тілшіміз Руслан Нұрланұлы айтып береді. Қазандық шеберді соңғы рет 16 қараша күні жұмыс ауысында түскен түнгі сағат 11-ден аса бункерге көмір толтыру жұмысын бақылаған. Содан кейін жұмысшылар оны көрмеген. Құтқару қызметінің мамандары таңғы сағат 5-лерде жетіп ғимарат ішінен таппаған соң бункердегі көмірді қазған. Жұмысшыны 3 метр қалыңдықта көмір басып тастаған. Бункер түбі жіңішке келгендіктен ондағы ылғалды көмірді қолмен қазуға көп уақыт кетті. Әрі өз салмағымен төмен жылжып құтқарушыларға қауіп төндірді. Олар арнайы альпинистік арқандармен түсіп жұмыс істеді. Марқұмның денесі табылған соң мамандарымыз тексеріп, өлімнің биологиялық сипатта болғанын нақтылады. Жұмысшының бункер ішіне қалай түсіп кеткені әзірге белгісіз. Оқиға орнына журналистердің кіруіне рұқсат жоқ. Қазір мемлекеттік комиссия құрылып, тергеу амалдары жүргізілуде. Бұл осы айда болған екінші қайғылы оқиға. 8 қараша күні Саран шахтасында бір кенші қаза тапқан еді. Ол өндіріс жабдықтарының арасына қысылып қалған. Адам шығыны болған екі шахтада ArcelorMittal Теміртау компаниясына тиесілі. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.